Сондай-ақ Қазақстан президенті Citigroup банкінің үкіметтер мен мемлекеттік сектор жөніндегі жаһандық блогының басшысы Джули Монакомен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Экспо 2017 көрмесіне және Астана халықаралық қаржы орталығын басқару жөніндегі кеңестің жұмысына белсенді қатысқаны үшін Citigroup басшылығына ризашылық білдірді. Сондай-ақ аталған банктің Қазақстанға инвестиция тарту және инновациялық жобаларды жүзеге асыру ісіндегі үлесін жоғары бағалады. For the active support of the International Exhibition Expo 2017. Біз еліміздің орнықты экономикалық дамуын қамтамасыз етуді қалаймыз және экономиканы әр тараптандырып жатырмыз. Бұл оңай міндет емес, оның барлық қиындығын түсінеміз. Citigroup компаниясымен осы бағыттағы тығыз ынтымақтастығымызды жалғастыра бергіміз келеді. I would like to thank you. Бізді қабылдағаныңыз үшін алғыс айтқым келеді. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Сондай-ақ әріптестік байланыс орнатқаныңызға алғыс білдіреміз. Citigroup үшін Қазақстан маңызды нарықтардың бірі.